Баршаңызға сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі рецептте біз сіздермен өте дәмді, оп-оңай әрі өте пайдалы десерттің түрін сүзбелі ірімшіктен жасап көреміз. Ол үшін бізге 400 грамм сүзбелі ірімшікке сары май, қант ұнтағын, кокосовая стружка қосып, оларды жақсылап араластырамыз. Осы қоспадан осындай бір түрде батондарды дайындап аламыз. Егерде сүзбелі ірімшіктеріңіздің қанты болса, оған қант ұнтағын қосу қажет етпейді. 400 грамм ірімшіктен менде осындай 10 дана батон шықты. Осы батондарды 20-30 минутқа морозильникке салып қоямыз. Келесі енді ганаш дайындаймыз. 150-200 грамм шоколадты ертіп алып, оған 3-4 ас қасық сұйық май қосамыз. Одан кейін 80 граммдай ұнтақталған арахис дәнектерін қосып, осылай араластырып алу қажет. Ганашты дайындап болған соң, міндетті түрде осындай түбі терең стақанға құйып аламыз. Ал енді морозильниктен шыққан сүзбелі ірімшік батондарымызды осындай зубочисткіге салып аламыз. Одан кейін осы алдын дайындап қойған ганашқа осы батондарымызды 2-3 рет батырып алу қажет осылай. Шоколадқа осылай ганашты көбірек дайындасаңыздар да өте жақсы болады. Міне осылай барлығын дайындап болған соң, зубочисткілерді алып тастай беруге болады. Одан соң тоңазытқышқа салып қойып, осы сүзбеден жасалған өте дәмді десертімізді жей беруге де болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, үйлеріңізде тіпті кішкентай балалар болса, өте пайдалы, өте дәмді сүзбелі ірімшіктен жасалған тәттіні осылай жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Дина. Келесі видео рецептерде кездескенше сау болыңыздар.